Халел Арғынбаев. Қазақтың отбасылық дәстүрлері. Алматы, Қайнар баспасы, 2005 жыл. Әйгілі ғалымның 20-30 жыл бойы ел арасынан мұрағаттардан және баспа жүзін көрген әдеби мұралардан жинаған қыруар этнографиялық деректер негізінде жазылған тарихи этнографиялық зерттеу еңбегі. Кітапта қазақ отбасының өткені мен бүгіні, халқымыздың бай салт дәстүрлері мен әдет ғұрыптары терең қамтылған. Еңбектің басты мақсаты халықтың озық әдет түрлерін кеңінен насихаттау, одан ғибрат алуға үндеу, тозық дәстүрлерден аулақ болуға шақыру. Кітаптардың ғылыми танымдық маңызы әсіресе қазіргі қазақ жастары үшін тәлім тәрбиелік мәні зор. Бірінші таспаның бірінші жолы. Дәстүрлі отбасы және отбасылық қарым-қатынастар. Отбасы түрлері. Дүние жүзі халықтары тәрізді қазақтың да өзіне тән отбасы тарихы бар. Адам баласы басынан өткізген саналуан қоғамдық экономикалық формациялардың қай-қайсысы болмасын, әрқилы отбасы түрлерімен тығыз байланысты болған. Оны жер планетасын мекендеген барлық халықтар өз басынан өткізген. Америка этнографы Морганның отбасы тарихы туралы жазған көне қоғам атты аса құнды ғылыми еңбегі 19 ғасырдың екінші жартысында алғашқы қауымдық құрылыстағы отбасы түрлерінің даму жолын түсіндіреді. Алғашқы қауымдық құрылыстың ең көне отбасы түрі топты некеге негізделген. Ондағы некелер тобы рулар ішіндегі бірімен бірі тұтас ұрпақтар жігімен бөлінетін. Айталық, бабалар мен әжелер, әкелер мен шешелер, балалар тобында ағалы інілер, апалы сіңлілер, немере және шөбере туыстар біріне бірі ерлі зайыпты, яғни әр ұрпақ біріне бірі аға қарындас бола тұра некелес болатын. Отбасы тарихының бұдан кейінгі даму сатысы топтың некенің ішінде жұп отбасының қалыптаса бастауымен, яғни қандас туысқандар арасындағы некелесу ғұрпына тыйым салуына байланысты болған. Осының нәтижесінде алғашқы қауым ішінде бірімен бірі некелеспейтін ағалы інілер, апалы сіңлілер топтар қалыптасады. Тағылық дәуірдегі топты неке біртіндеп ығысып, оның орнына жұп отбасы дүниеге келді. Жұп отбасы тағылық дәуірдің соңында қалыптасып, варварлық дәуірде әбден кемеліне келіп, қоғамдағы басты отбасы формасына айналады. Бірақ мұндағы неке беріктігі онша мығым болмағандықтан, отбасының ыдырап, ажырасуы тым оңай болған. Алғашқы қауымдық қоғамда өндіруші күштердің дамып, еңбек бөлісінің шығуына байланысты, қауымдық ортақ меншік орнына жеке меншіктің пайда болуы моногамиялық отбасының, таптың және мемлекеттің шығуына әкеліп соқты. Моногамиялық отбасы варварлық дәуірдің соңғы кезеңінде басталды да, оның жұпты некені түпкілікті жеңуі цивилизация дәуірінің басында еркектер үстемдігінің орнауымен байланысты болды. Сондықтан моногамиялық отбасы түгелдей еркектер үстемдігінің негізінде қалыптасып жетіле түсті. Отбасы тарихының бұл кезеңінде некелесу не ажырасу тек қана еркектер үлесіне тиді де, моногамиялық отбасындағы өзара байланысты жұпты некеге қарағанда әлдеқайда нығая беки түсті. Бұл арада ескерте кететін жағдайдың бірі, жоғарыда келтірілген отбасы формаларынан бұрын қалыптасқан алғашқы ру паналуал қандас туыс отбасынан, ал соңғы формасы ретсіз жыныстық қатынаста өмір кешкен топтардан шыққандығы туралы кезінде түгелдей болмаса да, Морганның пікірі тарихи шындыққа жатпайтындығын белгілі ғалым Семенов дәлелдегенді. Қандас туыс отбасы мен паналуал отбасына алғашқы рудың шығуынан бұрынғы кезеңдер деп қарау этнография ғылымының даму барысында толық сырылып тасталды. Отбасы және неке қатынасының пайда болу қарсаңындағы бірден бір кезең ретінде күшінде қалып, түбегейлі дәлелденген жай промискуит туралы айтылған пікір
қазіргі кезде кеңес ғалымдарының дені рудың тікелей ретсіз жыныстық қатынаста болған адамдар ұжымынан шыққандығын қолдап отыр. Сөйтіп, топты неке жабайылық дәуірге тән болса, жұпты отбасы варварлық, ал моногамиялық отбасы цивилизация дәуірлеріне тән болған. Отбасы тарихындағы мұндай неке формаларын қазақ халқының арғы тектері де басынан өткізді. Бұған дәлел ретінде сол көне отбасы түрлерінің кейбір қалдықтары қазіргі жаңа заманда да кездесіп тұратындығын айтсақ жеткілікті сияқты. Бұл жөнінде еңбектің соңғы жағында айтылатындықтан бұл арада осымен ғана шектелеміз де, тікелей төңкеріске дейінгі қазақ отбасының тарихи кезеңдері мен сипатына тоқталсақ. Төңкеріске дейінгі қазақ халқына тән отбасы түрі негізінен әке шеше және үйленбеген балалардан тұратын дара, яғни шағын отбасы болған. 19 ғасыр мен 20 ғасырдың басында қазақ арасында негізінен дара, шағын отбасы үстем болған. Қолда бар деректерге қарағанда сол дара отбасында үлкен патриархал отбасы қауымының көптеген сипаттары сақталып келген. Үлкен патриархал отбасының Орта Азия және Қазақстан жерінде мекендейтін жергілікті халықтар арасында қашан пайда болып, қашан жойылған туралы белгілі ғалымдардың зерттеулерінен біраз деректер табамыз. Мәселен, Толстов көне хорезмдегі отырықшы елдер арасында біздің заманымыздың басында үлкен патриархал отбасының қалыптаса бастап, біздің заманымыздың алғашқы мыңжылдығының ортасында оның әбден нығайып жеңгендігін дәлелдейді. Бұл пікірді Якубовский, Бернштам және қолдайды. Кисляков патриархалды үлкен отбасының қалыптаса бастауы біздің заманымыздың әрірек деген болжау жасайды. Үлкен патриархал отбасының ыдырау кезең Орта Азияның әр өңірінде оның экономикалық даму дәрежесіне байланысты әр кезде басталып сан ғасырға созылды. Экономикалық даму артта қалған шеткер аудандарда үлкен патриархал отбасының сілемі 20 ғасырдың басына дейін созылғандығын көптеген авторлардың зерттеулеріне сүйене отырып, Кисляков кейінгі еңбегінде тағы да дәлелдей түскен. Үлкен патриархалды отбасының кейінге дейін сақталуына Орта Азия табиғи жағдай және әсерін тигізді. Мәселен, сыртпен байланысты шамалы еткен соң, биік таулар алқабы мен құлазыған шөлді даланы мекендеген топтарда 20 ғасырдың басына дейін үлкен патриархалды отбасы басым болған. Деректерге қарағанда Орта Азияның егіншілікпен айналысқан отырықшы тәжік және өзбек халықтарында Қазан төңкерісіне дейін үлкен патриархал отбасының сақталып келгені даусыз. Орта Азия мен Қазақстан жерінде ежелден бері көшпелі мал шаруашылығымен айналысқан халықтар арасындағы үлкен патриархалды отбасының тағдыры отырықшы өзбектер мен тәжіктерге қарағанда ерекше. Отбасы тарихындағы мұндай келелі өзгеріс ең алдымен қоғамда болған әлеуметтік экономикалық дамудың нәтижесінде мүмкін болды. Яғни жеке меншіктің маңызы біртіндеп арта түсіп, экономикалық жіктелудің айқындалуына байланысты үлкен патриархалды отбасының сипатына өзгерістер еніп, орнына дара, шағын отбасы келіп шықты. Бірақ бұдан үлкен патриархалды отбасы сол кезден бастап мүлдем жойылып кетті деген ұғым тумау керек. Оның қалдығы 19 ғасырдың соңы мен 20 ғасырдың басына дейін жетті. Мұндай нақтылы деректерді көптеген этнографтар еңбектерінен кездестіруге болады. Мәселен, қырғыз халқына көптеген бөлінбеген патриархалды отбасыларының кездесіп, олардың құрамы бірнеше ұрпақтан және әр отбасы 15, 30, 40 адамнан тұратындығын Абрамзон мен Жұмағұлов баяндайды. Ал кеңес өкіметінің алғашқы жылдарында Қырғызстанда болған Кушнер сол уақыттың өзінде қырғыздар арасында әсіресе кедейлер тобына үлкен отбасыларының жиі кездесетіндігін айтқан. 19 ғасырдың соңы мен 20 ғасырдың басында түркмен халқында да патриархалды үлкен отбасының болғандығын Васильева мен Юмуцкий өз еңбектерінде баяндайды. Түркменнің негізінен көшіп жүріп мал бағумен айналысқанынан, Нохурли және Йомут тайпаларында кездесетін үлкен отбасылар Орта Азия көшпенділерінің арасында сақталған үлкен патриархал отбасының нағыз үлесі тәрізді. Васильеваның айтуынша, бұндай отбасылар отбасылық классикалық сипаттарымен толық үйлеседі.
Олар бірнеше үйленген ұрпақтардан құралып, бір жерде тұрып, бірігіп еңбек етеді, ішіп жемі де ортақ. Ямутскийдің айтуынша 20 ғасырдың басында йомуттар арасынан кездескен бір үлкен отбасында 125 адам болған. Үлкен патриархал отбасының бұрынғы кезде алтайлықтар мен қарақалпақтар арасында да болғандығын Потапов пен Жданконың еңбектерінен көреміз. 20-19 ғасырдың басында қарақалпақта үлкен патриархалды отбасының қалдығының айқын сақталған тағы да Жданконы зерттеулерінен табамыз. Жоғарыда көрсеткендей, өзбек пен тәжіктерде сақталған бөлінбеген патриархалды отбасы тәрізді жағдай қарақалпақ байларының ішінде некен саяқ кездессе, көпшілік бұқара арасында дара шағын отбасы үстемдік еткен. Мұндағы үлкен патриархалды отбасының қалдығы ретінде бірнеше шағын отбасының туыстық жақындығына қарай топталып, көше деп аталатын бірлік болғанын атап көрсеткен. Абрамзон дәл осы қарақалпақ отбасындағы көше сияқты туыстық топтың қазақтар арасында да кездесетіндігін айтқан. Мұндай бірлікті қазақтар ата баласы деген. Абрамзон оны үлкен патриархалды отбасының 20 ғасыр басына дейін сақталған қалдығы деп қарайды. 20 ғасырдың 24-25 жылдарында Әулиеата уезінде Жандосовтың басшылығымен ұйымдастырылған экспедиция деректерінің негізінде Соколовский қазақ ауыл атты еңбегін 1926 жылы Ташкентте жариялаған болатын. Соколовский көптеген ауыл қыстауларды зерттеп, олардың әрқайсысында бір атаның балалары, яғни 3-4 ұрпақтан құралған бірнеше отбасы және олардың арасында әлі де бөлінбеген ағайындардың бірге тұратынын келтіреді. Әрине, 3-4 атаға дейін созылған туыстар арасында туыстық қатынас болады. Ол қатынастар сырт қарағанда патриархалды отбасының сілемі, қалдығы тәрізденгенмен, ата балалар арасындағы қатынастың негізгі тап мүддесімен толық үйлесетін. Өйткені өз шаруашылығын өзі жүргізетін ауқатты адамдарға 4 атаға толғанша бір қыстауда отыруға ешбір мүмкіндік болмайтын. Оларға ең алдымен қысқы жайылым жетіспейді. Мұның өзі туыстардың әрқайсысын жеке қыстауға қоңсылармен қоныстануға мәжбүр етеді. Ал Соколовский айтқандай, 4 атаға толғанша бір қыстауда отыратын туыстар болған күннің өзінде, олардың бірі бай, қалғандары соған тәуелді туыстар ретінде болуы шындыққа жақындайды. Мұнымен қатар Соколовскийдің айтуынша кейбір ауыл қыстауларында 2 не одан да көп ата балалары тұруы мүмкін. Олардағы түтін саны 12-15-тен аспайтын ескерте келіп, кей жерлерде бірнеше ауыл қыстаулардың болуы да ықтимал дейді. Төңкеріске дейінгі бір қыстауда мұнша түтіннің тұруы олардың көбінесе кедейлер, жатақтар екенін дәлелдейді. Ал кедейлерді бір қыстауға біріктіретін негізгі фактор олардың туыстық жақындығы емес, әлеуметтік экономикалық жағдай. Мұндай ауылдарда бір-бірін қызалысу сатысына дейін жеткен аталастар да тұруы мүмкін. Себебі бұл ауылдарда тұратын отбасыларының әрқайсының жеке меншігінде үй-жай, қора-қопсы, малдары болғанымен, оларды біріктіретін ортақ жайылым болатынды. Бүкіл қазақ жұртшылығына шағын дара отбасының тән болғандығын айта келіп, олардың дені моногамиялық некеге негізделгендігін дәлелдейді. Бұл пікірдің дұрыстығын соңғы 10 шақты жыл ішінде Қарағанды, Семей, Павлодар, Ақмола, Шымкент, Атырау, Алматы және Талдықорған облыстарынан жиналған деректер де дәлелдей түседі. Қазақ жұртшылығында шағын дара отбасының 15-17 ғасырлардың өзінде үстем болғандығына ежелден бері қалыптасқан отауға енші бөліп беру дәстүрінің өзі-ақ бұлжытпас дәлел болғандай. Бұған қосымша, кең байтақ Қазақстан өлкесін аралап жүргенде, қарттардың бізде 7 атамыздан бері қарай бірде-бір үлкен патриархал отбасының болғандығын естіген емеспіз дегендері де дәлел сияқты. Пікірімізді дәлелдеу үшін солардың жазып алған деректердің кейбіреуін келтірсек. Мәселен, Баянауылдық, Ағыбай, Арғынбай, Қайыржан және Смағұл Қақабай ұлдары мен Қадыр Байжанұлы сияқты қарттардың әрқайсысы 50-60 жылдары 60-80 жасқа келіп, немере сүйген адамдар. Бұлардың немерелерінен санағанда 8-ші атасы Самырза дейтін малды адам болыпты.
Орта есеппен 4 атаны бір ғасыр деп есептегенде, Самырза 17 ғасырда өмір сүрген адам. Самырзадан туған Байғана, Айғана, Тайғана және Мешітбай дейтін балалары әкесінің тірі кезінде енші алып, әрқайсысы жеке үй болып тұрған. Бұлардың өзара қарым-қатынас жайлы сөз етсек, мұндай туыстар арасында үлкен патриархалды отбасының нышанында болмаған. Қайта туысқандар ұрпағы бір-біріне қиянат жасаумен болған. Мәселен, Байғананың 9-шы ұлы болмаған Мешітбайға қиянат жасағандығын Мешітбай әулеті қазірге дейін естерінде сақтап келеді. Сөйтіп, 17 ғасырдағы бұл шындық атадан балаға ауысып отырып, осы уақытқа дейін жетіп отыр. Жалпы қазақ халқы, оның ішінде көпті білетін қария адамдар орталарында патриархалды отбасы болғандығы туралы ешбір тарихи шежіре білінбейді. Мұның өзі қазақ жұртшылығында үлкен отбасы ертеректе ыдырағандығын дәлелдейді. Қазақ өлкесінде үлкен патриархалды отбасының ертерек ыдырауына көптеген жағдайлар себепкер болған. Ең алдымен қазақ қауымындағы таптық жіктелудің күннен күнге күшейіп, патриархалдық тәртіптің әлсірей түсуі әсер етті. Әсіресе ежелден бері көшпелілік және жартылай көшпелілік жағдай мал өсіріп, күн көру үшін патриархалды отбасын сол қалпында сақтауды керексіз етті. Сонымен қатар қазақ арасында әйелді қалың мал беріп, айттырып алу мен ұзатылған қызға міндетті түрде жасау беруге байланысты туысқандар арасында мал және мүлік теңсіздігін туғызу факторы үлкен патриархалды отбасының сақталуына қарама-қайшы келді. Қазақ еліне ежелден қалыптасқан экзогамиялық белгілі бір туыстық шеңберінде қыз алыспау, тәртіпті сақтай отырып неке құру, яғни келіндер арасындағы өзара туыстық нышанының мүлдем болмауы да үлкен патриархалды отбасының ыдырауына әсерін тигізді. Қазақ байларының көп әйел алу әдеті үлкен патриархалды отбасының ыдырауына өзінше әсерін тигізді. Екі қатынның баласы екі рулы ел деп қазақ тегін айтпаған. Ыдыраудың зор дәлелі осыдан көрінді. Көп қатынның балалары өзара сыйыспаған соң, әр қатынға енші бөліп, оларды бөлек отырғызған. Шамасы келген әкелердің үйленген балаларына енші беріп, отау етіп бөлек шығару дәстүрі де үлкен патриархалды отбасының ыдырауына себеп тигізді. Ал қазақ арасында балаларына енші беріп, бөлек шығару тек 19 ғасырда қалыптасқан әдет емес. Оның тарихы ертеректе жатыр. Ескі жазуларға үңілгенде, енші бөліп беру 18 ғасырдан бері белгілі болып отыр. Олай болса, қазақ арасындағы үлкен патриархалды отбасының тағдыры да жоғарыда айтқандай ертерек шешіліп, тек оның кейбір сілемдері ғана сақталған. Мәселен, қара шаңырақты қадірлеу деген сияқты. Үлкен патриархалды отбасында әке үкімі шексіз болған. Әке өлген соң оның орнына отбасы бастығы болып, қалған үлкен ағаның үкімі барлық басқа отбасы мүшелер үшін заңды болған. 19 ғасырда қазақтағы дара шағын отбасы үстемдігінің кезінде де әкесінен бөлініп, өз алдына жеке үй болып кеткен ұлдарына әкесінің не үлкен ағасының белгілі мөлшерде ықпал жүретін. Шаруашылығы бөлек болғанмен, барлық балалары әкесімен ақылдасып, көпшілік жағдайда оның айтқанын екі қылмайтын, қыстау бөлек болғанмен, өз алдына жеке ауыл қатарына қосыла қоймаған туысқандардың өзі жазда бір жайлауға жиналатын. Бірақ қотандас болмай, жеке-жеке жұртта отыратын, кейде тіпті мал суаратын құдықтары да бөлек болған. Мұндай жағдайда көбінесе үлкен үй деп аталатын атасының не әкесінің үйіне түскі қымызды бір жерге жиналып ішетін. Кейде қымызбасарға да сол үйде жиналуы мүмкін. Үлкен үйдің бүкіл шаруашылығына бөлініп кеткен балалары әрдайым жәрдем беріп тұрумен бірге, керек болған жағдайда отау үйлерге әке шаңырағынан берілетін көмек те аз болмайтын. Кейде тіпті әртүрлі жағдайларға байланысты, малсыз қалған отауларға әкесі тарапынан екінші рет енші бөлу сияқты жағдайлар да кездесіп тұратын. Үлкен үйдің шаруасын әрбір отау иелері өзіндікіндей санап, ол үйден көмек дәмететін, жетпегені болса алып тұратын, кенже бала қазақ дәстүрі бойынша әкенің мұрагері есебінде әкесінен бөлінбейтінде оның шаңырағына, мал мүлкіне ие болып қалатын. Әдетте әке шаңырағы қара шаңырақ, үлкен үй атанады. Әкесі өліп, кенже баласына не кейінгі ұрпақтарына ауысса да,
қара шаңырақ сол қалпында сақталып, әкесінен тараған барлық ұрпақ үшін қадірлі, қасиетті орда есебінде болады. Оған барлық отаулар, ұзатылған қыздар, құдалар әртүрлі сыйлықтар, соғым сойғанда сыбаға әкеп тұрады. Қара шаңырақты қадірлеу ата-баба әруағын қадірлеумен байланысты нанымның бір түрі болуымен бірге, бұдан үлкен патриархалды отбасының ыдырау кезіндегі дара шағын отбасының арасындағы патриархалдық қатынастардың сілемін сақтай түсу үшін нышанын байқауға болады. Көп әйел алған қазақ байлары олардың әрқайсысын балаларымен бөлек ұстайды, әрқайсысына енші бөліп береді. Мұндағы мақсат, әке өлген соң әр әйелдің балалары бір-бірімен тату, тыныштық сақтап тұрсын деген тірлік еді. Әдетте бәйбіше балалары тоқал балаларына есе бермей, оларға қиянат жасауға тырысатын. Нәтижесінде олардың арасы насырға шабатын. Мұндай жағдайды болдырмау үшін үй қожасы әрбір әйеліне жеке-жеке шаруа бөліп беретінде, оған әрбір әйелдің кенже балалары мұрагерлік ететін. Әйелдің үлкен балалары өз шешесінің еншілесінен үлес алып бөлініп шығады. Кенже балаларға тиісті үлес басқа балаларға қарағанда 2 есе артық болады. Өйткені бірі өз үлесі болса, екіншісі шаңырақ үлесі. Яғни үлкен үйдің сыбағасы болып есептеледі. Қазақ дәстүрінде бәйбіше балалар мен тоқал балаларының әке мұрасына байланысты салмағы бірдей болмайды. Сондықтан әкесінің нағыз қара шаңырағына бәйбішеден туған кенже бала ие болуы керек. Кенже баланы бөліп шығармай, оны қолында бол деу дәстүрі тіпті осы кезге дейін сақталып келеді. Көп балалы ата-аналар ержеткен балаларын мезгілінде үйлендіріп, оларға енші беріп, бөлек шығарып отырады. Әдетте кенже бала ержетіп үйленгенше, кейде тіпті шаруашылыққа әбден қартайғанша әкенің өзі басшылық етеді. Халық дәстүрі бойынша кенже інісі үйленіп, шаруашылықты өз қолына алғанша, қартайған әке-шешенің шаруасына үлкен бала мен келін көмектесуі керек. Мұндай жағдайда әкенің басшылығымен бір отбасы болып, 3 ұрпақ әке-шеше үйленген бала әйелмен және немерелері бірге тұрады. Бұл отбасында әкенің үйленбеген інілерімен кіші балаларды бірге тұруы ықтимал. Міне осы жағдайлардың бәрі бір уақытта үстем болған үлкен патриархалды отбасының сарқыт шағы деуге болады. Балаларына енші бөліп беру әдеті негізінен олардың үйленуіне байланысты болған. Жаңа түскен келін әдетте 1-2 жыл ата-енесімен бірге тұрып, әр нәрсеге үйреніп, өз бетінше үй болып тұруға дағдыланған соң, өз алдына отау болып бөлінетін де еншісін алатын. Ержетіп үйленген балаларды енші беріп, жеке шығарудың саяси шаруашылық маңызы зор болды. Бұл әсіресе әкенің қоғамдық ықпалын көтеруге себебін тигізетін. Оның үстіне қазақ отбасында әкенің бірнеше үйленген балалары, олардан туған немерелермен бірге үлкен отбасы қалпында тұра беруге көпке созылмайтын. Өйткені ең алдымен өз ауылындағы түтін санын көбейтіп, жаңа қоныстарға ие болу үшін шамасы келген әрбір әке үйленген балаларын бірінен соң бірін бөліп отыруды мақсат етсе, екіншіден бөтен елден өз атауымен, төсек орнымен, киім-кешек, ыдыс-аяқ, мінерат, сауар сиыр және көлігімен түскен келіндер арасындағы келіспеушіліктері үлкен отбасы бірлігін ыдыратуға әсерін тигізген. Олай болса, үйленген, өз шаруашылығын өзі басқаруға жараған балаларды отау иесі ретінде бөлу күнделікті өмір талабына сай қалыптасқан қажеттілік екені даусыз. Кейбір жағдайларда, мәселен, бұрынғы өлген әйелінен туған балаларын үйлендіріп, енші беріп, бөлек шығарғанда, онымен бірге үйленбеген інілерін де бірге шығарып, оларға да енші беретін. Қазақ ғұрпы бойынша мұндайларды еншілес аға, еншілес іні дейтін. Әдетте ағасымен еншілес болған ініге қалыңдық айттырып, қалың мал төлеу әке мойнында болады. Кейде қалың малды еншісіне қосып та беруі, не өзінде қалдыруы да мүмкін. Мұның бәрі тікелей әке еркімен отбасындағы әртүрлі жағдайларға қарай шешілетін. Үйленбеген баласына енші беріп, бөлек тұратын үлкен баласының қолына жіберудің өзі жоғарыда айтылғандай, екі не көп қатын алған байлардың немесе алғашқы әйелі өліп, екінші әйел алған кездегі жағдай. Өйткені алғашқы әйелден туған үлкен баласы үйленіп бөлек шыққанда, онымен бірге туған жас інісін кей уақытта соның қолына шығарады да оған енші бөледі.
Мұндай балалары біріншіден ағасының шаруашылығына көмектесіп себін тигізсе, екіншіден тоқалдан туған басқа баласы да бар әкеге жеңілдік туғызады. Қай баласына болсын енші беріп, бөлек шығарарда ағайын туыстарын жинап, малын сойып, кішігірім той жасайды. Қария адамдар жаңа отауға береке бірлік, мал мен бастың көп болуын тілеп батасын береді. Әке шаңырағын бөлінген жаңа отауға туған туыстары өз әлінше мал мен мүлік қосады. Оны халық тілінде жылу, тамыздық, немеурін деп атайды. Бір әдеттің бұлайша 3 түрлі аталуы бертінде көмектің аз көптігіне қарай қалыптасқан. Оның көбі жылу, отауға берілетін барлық меншікті малға жаңа ез салынатын, отау үйге берілетін енші мөлшері әкенің байлығына, бала санына байланысты болатын. Бөлек шығатын отаудың басында жазғы қысқы үйі, алдында малы және тағы басқа үй мүліктері болуы керек. Киіз үй мен оның жабдығы көбінесе әйелдің жасауымен келетін, ал келмеген жағдайда әкесі отау көтеріп беретін. Жартылай отырықшы өмір сүрген қазақтарда бөлек шыққан балаларына туысқандарды жинап үй, қора, ауқатты адамдар бөлек қыстау салып беретін. Қолы қысқа, мүмкіндік аз болса, ағайынды 2-3 жігіт бірлесіп ортақ қора, ортақ қыстау салатын. Бірақ бұлардың әрқайсының тұрғын үйі, шошаласы, қи қорасы бөлек болатын. Тек шөп және мал қоралары ортақ болатын. Әрқайсының бала-шағалары қашан ер жетіп өз алдына үй болуға жарағанша, осылай жартылай еншілес болып бірге тұра беретін. Әке үйінен бөлінетін еншінің негізгі түрі үй-жай, қора-қопсы, мал, шабындық болатын. Еншіге салт мінетін ат, жүк артатын көлік, сауын сиыр, сауын бие және қой түліктерін бөлетін. Еншінің мөлшері әке байлығы мен балаларының санына байланысты дедік жоғарыда. Мұнымен бірге әр әкенің шаруашылығының ерекшелігіне, балаларының шаруа ұстап басқарудағы ыңғай икемділігіне қарай, екіншісін еншісін алып бөлек қыстауда тұрғанымен балаларына жылқы еншісін бермей, бар жылқыны өз қолында ұстап, отауларға керек кезінде соятын мал, уақытша мінер ат, көлік, сауын беріп тұруды қолайлы көретіндер де аз болмайтын. Мұның себебін мұндай отбасында жылқы түлігінің тым шағындығынан деп білу керек. Өйткені аз жылқыны әр баласына бір-бір айғыр үйірінен бөліп бергенмен, оны қысы-жазы бөлек бағу мүмкін емес, тіпті бөлек болғаннан зияннан басқа пайдасы болмайды. Қазақты жылқының жорасы бойынша ұлға енші беру заңды түрде орындалса, ата мүлкінен үлес алу ұзатқан қыздың да сыбағасы болып табылады. Халық тілінде оны төркіндеу деп атайды. Сондықтан шағын дәулеттілер шамасына қарай ұлдары мен қыздарының енші сыбағасын, қалың мал жасауға шығатын шығынды жан-жақты есептеп алдын ала бөліп қояды. Бірнеше мың айдаған байлар үйленген балаларына енші берерде бар малын жоғарыда айтылғандай бөліп жатпайды. Отаудың қажетіне молынан жететіндей етіп, әр түліктен бөле салады. Айталық 100 қой, 30-40 жылқы, 10 шақты сиыр, 4-5 түйе бөлінсе отауға жетеді. Мыңдаған малы бар байдың шаруашылығы да бұдан ойсырамайды. Баласы аз ірі байлар еншіні одан да артық етіп бөлетін. Әке малы көп болса, бұрын бөлініп еншісін алған ұлдарының малдары шағын болса, өмірінің соңғы шағында оларға тағы да мұра есебінде үлес беру әке еркінде болады. Бұрын баласы еншісін толық алғандарына қарай әке өлерінде ештеңе қалдырмауға да ерікті. Отбасындағы әйелдер жағдайы. Әйелдердің отбасындағы орны мен олардың күнделікті жағдайы отбасы тарихындағы маңызды мәселенің бірі. Қазақ төңкерісіне дейінгі әдебиеттердің көпшілігінде қазақ әйелдерінің қоғамдық қатынастарда құқықсыздығын орынды баяндаумен бірге олардың отбасындағы орнын Орта Азия халықтары әйелдермен салыстырғанда әлдеқайда еріктігін негізінен дұрыс көрсетеді. Солай болғанмен де қазақ әйелдерінің отбасындағы орнын анықтауда оны әлеуметтік қатынастармен байланысты қарамай, бүкіл қазақ әйелдерінің көрген күні қараң, тұрмысы ауыр, өмірі азапта өтеді деген үстірт пікірлер де бой көрсетпей қойған жоқ. Сондықтан төңкеріске дейінгі қазақ отбасындағы әйел орнын анықтауға,
оның қоғамдық және үйдегі жағдайына тоқталған уақытта әлеуметтік қатынастарды ислам дінінің және халықтық әдет-ғұрыптардың ықпалын дұрыс ескерсе ғана өткен өмірді объективті түрде көрсетуге, ол туралы дұрыс тұжырымға келуге болады. Төңкеріске дейінгі қазақ қауымындағы қоғамдық мәселелерге байланысты әйелдердің орны еркектерге қарағанда әлдеқайда кем саналғандығы кімге де болса аян. Оны біз әйелдердің қоғамдық мәселелерді шешуге араласпайтындығынан, сайлауға не сайлануға қақысының жоқтығынан, ең ақыр аяғы әйел құны ерлер құнының жартысына тең болатындығынан көреміз. Ел арасындағы әртүрлі мәселелер және ауыл отбасы тағдыры көбінесе әйелдердің араласуынсыз тек ерлер арасында, онда да ақсақалдар мен билер арасында шешілетін. Мұндай мәселелерде әйел тілін алу, оған ақылдасу деген атымен болмайтын. Ел арасындағы қоғамдық маңызы бар үлкен мәселені шешуде үйдегі әйелдерді былай қойып, ерлердің өзі түгелдей қатысты ма? Әрине жоқ. Әр елдің өз ішінде басшысы, ақсақалы, қалаберді әкімі болады да, көптеген мәселелерді солар өздері ақ шеше береді. Ал толып жатқан қатардағы ауыл ерлері оны мүлтіксіз орындауға тиісті болды. Олай болса, қоғамдық мәселені шешуге араласпау төңкеріске дейінгі қазақ әйелдерінің ғана басындағы, яғни олардың тек әйел екендігіне байланысты теңсіздік емес, оның негізгі патриархалды феодалдық қатынастардың салдарымен тығыз байланысты. Ал енді үй ішінің тағдырына әр қазақ әйелі белсене қатынасып отыруға міндетті деп санайды. Үй ішінің көптеген тіршілігі әйел әрекеті мен еңбегіне байланысты жүрді. Сондықтан олар үй іші мәселесіне өзін еркін ұстайтында, өз бетімен жұмыстарын атқарып, ерлерінің нағыз көмекшісі болатын. Қазақ дәстүрінде әйелдің үй ішіндегі еркіндігі, ол отбасының атына нұқсан келтірмей, қайта намысын қорғайтын болса, ел аузына ілініп, өзгеге үлгі ретінде айтылып, үлкен мадақ пен сыйға бөленген. Төңкеріске дейінгі қазақтың көшпелі және жартылай көшпелікке сай үй шаруашылығын көпшілігі ақ әйел еңбегіне байланысты болатын. Шаруаның негізгісі мал өсіру, егін салу болса, малды түзде бағып қағу, оған жем-шөп дайындау, егін егу, оны суару, жинау ісіне әйелдер тікелей араласа қоймайтын, ондай ауыр жұмыс әр уақытта ерлердің ісі болып есептелетін. Тамақ дайындау, киім тігу, жүн сабау, киіз басу, жібейіріп, алаша кілем тоқу, әртүрлі үй бұйымдарын тігу, мал сау, кір жуып, үй жинау, көш-қонның кезінде тең болып оны шешу, үй жығып, оны тігу, жас балалар мен қартайған ата-енесіне қарау тағы басқа үй ішінің ұсақ-түйек шаруасы түгелдей әйелдер мойнында болған. Үй шаруасына жалшылар ұстайтын ірі байлардың әйелдері мұндай шаруалар істемейтін. Олар тек басшылық етіп, жеңіл-желпі киім тігіп, ши орап, кесте тігіп, бала бағудан басқаға араласпайтын. Ал орта шаруалар мен кедейлердің әйелдерінің жұмысы тіпті көп болатын. Олар өз шаруасына қоса, бай туысының үй шаруасына да көмектесетін, қысты күні үйде тұрған малға қарау да көбінесе әйелдер мен бала шағаның міндетіне жататын. Қазақ әйелдері мал сатып, қаладағы базарға баруға араласпағанмен үйдегі шаруаға тікелей қатысып, оған өзінің ықпалын жүргізетін. Үй іші шаруасын ұйымдастыруда ері әйелмен ылғи ақылдасатын. Егер әйел ақылды болса, ол тек еріне ғана емес, онымен бірге бүкіл ауылға да өзінің ықпалын тигізетіндіктен, мұндай әйелдерге күйеулері өздерінің өмірлік серігі ретінде қарайтынын архив қазынасынан да көрдік. Ері үйде жоқта, есті әйел оны жоқтатпай, барлық жұмысқа өзі басшылық ететін. Мұндай әйелдер тарапынан еш уақытта ұрыс жанжал шықпайтын. Үлкен кішіні бірдей сыйлап, керек жеріне жарасымды әзіл айтып, жолынан жығылмай тұрған әйелдердің отбасындағы ықпалы күшті болған. Төңкеріске дейінгі көптеген әдебиеттерге қазақ әйелдері сыйланбайды, ұрып-соғып, күңдікте ұстайды деген жаңсақ бір жақта айтылған пікірлер де бар. Әрине, мұндай жағдай бүкіл халыққа тән қасиет деу қисынға келмейді. Оған дәлел ретінде Рыбаков әйелдеріне ерлер тарапынан қаталдықты мен кездестірмедім, соған қарағанда мұндай жағдай тым сирек кездесетін десе, 20 ғасырдың басында патриархалды феодалдық қалдықтың Қазақстанның өзге өңіріне қарағанда әлдеқайда молырақ сақталған Маңғыстау қазақтарының өзінде ерлі зайыптылардың арасындағы қатынастар
солаймен қожа мен күңнің арасындағы қатынасқа мүлдем ұқсамайтындығын, көбінесе бірін бірі құрмет тұтып, сыйлауға негізделгендігін, қазақ әйелдері өздерін әрдайым еркін ұстайтындығын неміс ғалымы Карушс те атап көрсеткен. Негізінен қазақ салты әйел салтанатына көп көңіл бөлетін десек, қателеспейміз. Жоқшылық зардабынан шеккен кедей әйелдерінің халінің мүшкіл, тағдырының адам төзгісіз аяншылығын, халық характерінің қаталдығын емес, әлеуметтік теңсіздіктен іздеу керек. Өйткені үй жұмысының ауырлығын жеке көтерген кедей әйелдерінің жағдайы тым нашар деген күнде, олардың ерлерінің көрген күні қандай? Өмір ауыртпалығын тең көтеріп жүрген жоқ па екен олар? Міне осы жағдайға көптеген орыс чиновниктері жазған еңбектерінде мән берілмей, халық өмірін теріс бір жақты баяндаған. Сән салтанат құруды көксейтін ірі байларды былай қойып, өз шаруасы өзіне жетерлік орташа отбасының ең алдымен әйел салтанатына көңіл бөлінетіндігін кім жоққа шығарады? Шамасы келген отбасында киімнің асылын әйел киетіндігі, алтын күмістен жасалатын өте қымбат сәнді әшекейлердің әйелге арналатындығын, өте әдемі және қымбат ер-тұрмандар мен жүрісі жайлы жорғалардың, әдемі сәйгүліктерді парлап жеккен пәуескелердің әйелге арналатындығы кімге құпия? Әйел сыйламайтын халықта мұндай жағдайлар кездесе ме екен? Әрине жоқ. Әйел ердің көркі деген мәтел тегін тумаған. Аты аңызға айналған ақылды, тапқыр аналардың ісін кейінгі ұрпаққа үлгі есебінде әңгіме жыр ету ауыз әдебиет үлгілерінде өте жиі кездеседі. Халық оларды мадақтап, мақтан етеді. Төңкеріске дейін қызды жастайынан құда түсушілердің балаларымен атастыру, әке мен оның жас үлкен ықпалды туыстарының еркінде болатын. Жас мөлшері тең балаларды бір-біріне атастыруды былай қойғанда, әйелі өлген немесе тоқал алғысы келген байлар малға жық кедейдің жас қызын айттырудың өзі көптеп кездесетіндігі толық дәлелденді. Осы дәстүрге байланысты 15-16 жасар қыршын қыздар 60 жастағы шалдарға екінші не үшінші тоқалдыққа барса, оның қал жағдайы қандай болмақ? Немесе 30-40 жасқа келген жесір әйелді бөтен елге жібермеу үшін 12-13 жасар жас балаларына қосып, оған сол үйдің бүкіл шаруасын істеумен бірге бала күйеуін тәрбиелейтіндігін қайтесің? Мұндай жағдайда бала күйеу ер жетіп, әжетке жараған кезде жеңге алған әйелі кемпір болатында, ол жас тоқал алатын. Бірақ негізінен ата-ананың еркіне сөзсіз бағыну рухында тәрбиеленген, тіпті көпшілік жағдайда оң солын әлі айырып үлгермеген жас қыздар не істерін білмей, жылап-сықтап отырып, кәрі күйеудің жетегіне еріп, айдауына көніп жүре беретін. Қазақ дәстүріндегі неке құрудың тағы бір түрі әмеңгерлік әдетке байланысты. Жесір жеңгеге не келінге үйлену, немесе әйеліне қалыңдығы өлсе, балдызын алу. Күйеуі өліп, оның туысына шығуды ғалым тілінде леверат десе, балдыз алуды сарарат дейді. Ал әмеңгерлік құқ өте көне топта некенің қалдығы. Әмеңгерлік әдетпен өлген күйеуінің жақын туысына шыққан жесір көбінесе екінші не үшінші әйелдікке барады. Ал бұл әдетке көнбей күйеуінен жастай қалған жесір бөтен елдегі сүйгеніне шыққысы келсе, оған қолдан келгенше кедергі жасалды. Ең ақыр аяғында балаларын мал-мүлкін алып қалуға дейін барып, тиетін күйеуінен қалың мал айып алуға тырысады. Сондықтан да жесір мәселесіне байланысты ел арасында даушар, барымта өте жиі болып тұратын. Әйелдің адамшылық арына нұқсан келтіретін мұндай әдетке мойынсұнбай, өз еркімен қалаған теңіне қосылуды армандаған қазақ әйелдерінің шағымдары архив қазынасынан көптеп кездеседі. Оңтүстік Қазақстан аймағында ислам дінінің күштірек белең алуына байланысты діни адамдарға бір жағдаймен тәуелді болғандар нәзір тарту деп қыздарын қалыңсыз берген. Мұндай жағдай нәзір берушінің ишанға ісі түскенде немесе оның қыз әкесіне көрсеткен ерекше қызмет үшін берілетін тарту болуы керек. Бұл өте сирек кездеседі. Жаңа түскен жас келіншек күйеуінің әкесіне, үлкен әкесіне және жақын ағаларына, яғни қайын атасы мен үлкенді-кішілі жақын қайнағаларына көрінбей жасырынатын. Кейбір жағдайда өмір бойы көрінбей жасырынып өтетін келіндер де болады.
Бұл әдет барлық халықтардың да бір кезде басынан өткізген топты некеден жұпты некеге өту дәуірінің қалдығы ретінде сақталған. Мұның өзіне моногамиялық отбасының топты неке дәстүрлеріне қарсы жүргізген күресінің айғағы есебінде қарау керек. Қазақ әйелдерінің келіндерінің қоғамдағы салмағының сәл төмендігі іспеттес болғанымен, олардың әдептілігін көрсеткен көптеген әдет ғұрыптары да бар. Мәселен, күйеуін басқа бөгде ер адамдарға беті мен екі қолының ұшынан басқа денесін көрсетпеу, жалаң аяқ, жалаң бас жүрмеу, еркектер алдынан кесе өтпеу, үлкендер отырған үйге кірмеу, өз үйіне үлкендер келіп әңгімелесіп отырғанда олардың әңгімесіне араласпау, тіпті оларға шай құйып отырғанның өзінде де бір тізерлеп қырын қарап отыру, үйде кісі барда малдас құрып не жүресінен отырмау, үлкендер көзінше дауыстап сөйлеспеу немесе балаға шаңқылдап ұрыспау үлкен әдептілік деп есептелген. Шынында да, мұның бәрі әйелдің көргендігін дәлелдейтін ұнамды салт болған. Ал әйелдің өз қатарының алдында мұндай қатал тәртіп сақтала бермегенмен, белгілі бір межеден аспау керектігіне үлкендер көп көңіл бөлген. Отауы бөлек келіндер ата-енесі тұратын үлкен үйдің төріне шықпайтын, олардың төсегіне жатпайтын, отырмайтын да. Тіпті олар өлген күннің өзінде үлкен үйдің төрі, ата-ененің төсек орны келіндер үшін өте киелі деп есептелетіндіктен, бұл ғұрыпты бұзушылар ауруға ұшырайды деп ойлайтын. Бұл әдет ата-ана отырған үлкен үй, қара шаңырақты сыйлау, құрметтеу оған табынудың нышаны тәрізді. Қазақ арасында әйелін болымсыз жазық үшін ұрып соғып жәбірлеу де болып тұратын. Еркектерді мұндай қаталдық үшін әке-шеше, жақын жанашыр ақсақалдар тәртіпке шақыратын. Әсіресе әйел үстіне ақсақалдар тоқалдыққа тиген кедейлердің жас қыздары күйеуінен, қала берді айлалы күндестерінен де жазықсыз сөз естіп таяқ жейтін. Мұндай жас тоқалдардың өмірі шын мәнісінде күңдікті өтетін. Тек балалары ер жетіп, бәйбішеден бөлініп шыққанда ғана зорлық пен қорлықтан құтылған. Қыздарының жазықсыз жапа шегіп жүргенін естіген кедей әке-шешенің де ара түсуге дәрмені болмай, жігері құм болған. Әйел төркіні әлді жер болып, азулы адамдар болса, ара-тұра қыздарының хал жайын біліп тұратында, қолдан келгенше жапа шектірмейтін. Жазым болып өліп кетсе немесе көз шығып қолы сынса құндаулайтын. Қысқасы, қазақ әйелге көп талап қойып, олардың орындалуын талап ететін. Әйелдердің әрбір оғаш қылығын қалт еткізбей бағып отыратын. Сондықтан да әйел жолы жіңішке деген мақал қалыптасқан, тіпті қыз күнде де әке-шеше, туған туыстары оның әрбір аяқ басқанын аңдып, кейін ел жұртына сөз келтірмеуін қадағалайтын. Қызға 40 үйден тыю деген мақал осыған орай қалыптасса керек. Әйелдердің мінез құлқына кездесетін жағымды, жағымсыз қылықтарын сипаттау халық шығармашылығында жиі кездесіп отырады. Қара қас, жазық маңдай, қара көзді, дауысы жіп-жіңішке, жұмсақ сөзді, мінезі майға ерткен қорғасындай, көрсең де ертелі кеш бір мінезді. Жүзінің ағаралас қызыл беті, жаман сөз сөйлемей тісіретіпті, ақ тісті, ұзын шашты, пісте мұрын, аузы әзіл сөзге тымақ епті. Саласы он саусағы, бойы жазы, жіңішке, бірақ тұтам белі нәзік, күле сөйлеп тұрады ерменен, әдеппенен жығылып кете жаздап. Айтпайды пәлен жоқ деп шапшаңдатып, білдіре ақырындап жауап қатып, ерінің не айтқанын қабыл көріп, шаңқылдап сөз айтпайды асып-тасып. Даладан ертелі-кеш ері келсе, таптыз үйдің іші сыпырылған, шынымен өсек сөзден сақтанады, шаңқ етіп даусы шықпас бала нұрған. Сипатын жақсы қатын жазсам бітпес, құрмет қып жаман қатын ерін күтпес. Ұрлатып ер тапқанын ұстай білген жоқшылық жақсы әйелге дәнең емес. Болмайды адал ниет жаман қатын, білмейді қанша айтсаң да сөздің затын, ыржыңдап салған жерден күле сөйлеп, қыла дұрыс жанжал сөздің артын. Дегенмен, әйел тарапынан күйеуінен айырылысу үшін қойылатын талаптардың міндетті түрде орындалатын түрде болатын. Біріншіден, жас әйелдің күйеуі өзінің күйеулік міндетін орындауға дәрменсіз, кем қуат болған жағдайда, күйеуінің мұндай дәрменсіздігі куәлар алдында сарапқа салынып дәлелденген жағдайда, билер алдында әйелдің талабы орындалады.
Екіншіден, күйеуі 10-12 жасар бала болып, әйелі әмеңгерлік әдетпен қосқан жесір жеңгесі 25-30 тіпті 40 жаста болса, немесе баласы тым жас бай адамдар кедейдің бойжеткен қызын қолқанат ету үшін қалыңын беріп, қолбайлы бала етіп кіргізіп алған жағдайда, әйелдер жас баланың ержетуін күтсе, әбден қартайып, өмірден еш қызық көрмей өту қаупінен сескенуден, билер кеңесі мұндай әйел талабын қолдайтын. Үшіншіден, күйеуі әйелін жазықсыз жәбірлеп, ұрып соға берсе, әйел ең алдымен ата-енесіне айтады. Бұл нәтиже бермесе, беделді туысқандарына шағым береді. Одан да нәтиже шықпаса, төркініне хабарлап, олар өз тарапынан құдасының алдынан өтеді. Содыр күйеу бұған да құлақ аспай, жазықсыз әйелін жәбірлеуді үдете түскен жағдайда, әйел төркіні билер алдында жүгінісіп, теңдік алуға мүмкіндік сұрайды. Егер күйеуінің қатал жаза қолдануы әйелінің аздап болса да кінәсіне байланысты болса, онда тіпті әйел басқа біреуге қашып кеткен күннің өзінде билер үкімі бойынша әйелді күйеуіне қайтарып, оны азғырып, айынтушы айып төлейтін. Күйеуі азғана мал мүлкіне қарамай, оны орынсыз шашып рәсуасын шығарса, әйелдің де жағдайына қарамаса немесе кедейліктің салдарынан әйелін асырауға шамасы келмесе, күйеу туыстарын неше түркін ескерткенмен еш нәтиже болмаса, әйел билер алдына барып күйеуінен ажырасуға ерікті болған. Әйелдің бұл айтылған себептерден басқа, яғни шариғат жолмен де некелескен күйеуінен ажырасуына мүмкіндік болатын. Бұлар негізінен күйеудің әйелге күнкөріс қалдырмай кетіп қалуына байланысты. Еш күнкөріссіз 6 ай 10 күн хабарсыз қалдырса, немесе 7 жыл бойы із-түзсіз жоғалып кетсе, күнкөріс болған күннің өзінде екі кісі куәмен қазылар алдында жоғарыдағы айтылған шарттардың шындығы туралы ант берсе болды, әйел күйеуінен ажырасуға рұқсат алады. Ал енді еркектер тарапынан әйелін тастау әлде қайда оңай болатын. Әйел тастау қазақ арасында көп болмағанмен кездесіп тұратын. Оның да бірнеше себептері болатын. Біріншіден, әйел жеңілдікке салынып, күйеуінің көзіне шөп салса, ол жағдай бұлтартпастай дәлелденген күнде айырылысудан басқа ештеңе қалмайтын. Ертеректе басқа біреумен көңілдестік үшін әйелде, оның көңілдесі де өлім жазасына бұйырылатын болса, 19 ғасырдың мұндай жазасы болмады. Көңілдестік үшін айырылысқан әйелге мал мүліктен ештеңе берілмей, қара сиырға теріс мінгізіп, бетіне күйе жағып, мойнына құрым киізіліп, ауыл алдында масқаралап төркініне апарып тастайтын. Екіншіден, әйелі үй шаруашылығын басқара алмайтын, топас немесе ешкімді де сыйлай білмейтін көргенсіз болса, ауқатты күйеу мұндай әйелден құтылуды дұрыс деп табатында, үйінен әкелген жасауын түгел беріп, төркініне апарып салатын. Әйелмен шын мәнісінде айырылысқысы келген еркек алақанымен тасы ұстап, екі қолын төбесіне қойып, куәлар алдында талақ еттім деп 3 рет қайталаса, болды, олардың арасындағы некелестік қатынас дереу үзілу керек те, ажырасу актісі аяқталған болып саналады. Талақ еттім деу, ислам дініне байланысты қалыптасса, төбесіне тас уыстаған екі қолын қою, Тәңір алдында шын пейілмен сенен безінетіндігімді айтып отырмын деген пиғылын білдіру ишараты. Яғни Тәңір алдында әйелін тастайтындығына берген анты сияқты. Ерлі зайыпты адамдар қандай себеппен ажырасса да балалар әкеде қалатын. Тек кейбір жағдайда ғана емшектегі жас нәрестені шешесімен жіберетін, ал мал мүлік жағына келсек, әйелін күйеу тастаса, киім-кешек, төсек-орын, мінерат, көш-көлік тағы басқа жасауымен келген дүниесі өзіне беріледі, қалың мал қайтарылмайды. Күйеуін әйелі тастап кеткен уақытта ештеңе берілмейді де, қалыңның қайтарылуын талап етеді. Әйелдің кетуіне күйеудің өзі кінәлі болған жағдайда, әйел өз дүниесін алғанымен қалың қайтарылмайды. Әдет бойынша қазақ әйелдерінің билер алдына жеке өз басының мәселесі болмаса, басқа іс туралы баруға қақы болмады. Би алдында куәлік беруге, ант ішіп жан беруге әйел жіберілмейді. Ал шариғат заңы бойынша тіпті қажет болып қалған уақытта әйелге ерлер киімін кигізіп, одан ант қабылдауға рұқсат берілетін көрінеді. Жоғарыда біз әйелдің үй шаруашылығының барлығына бірдей қатынасатындығын айттық. Ал әдет бойынша әйелге мал бауыздауға рұқсат берілмейді. Өйткені әйел бауыздаған мал харам болады деп есептеледі. Сондықтан ауылда мал бауыздауға жарайтын еркек немесе ер балалар болмаған уақытта
әйелдер дәрет алып тазаланып бауыздай береді. Кейде тіпті ер балаға пышақ ұстатып бауыздау, ырымын жасатып, қалғанын әйелдер өздері ақ жасай береді. Сөйтіп, қазақ қауымдағы патриархалды феодалдық қарым-қатынастың салдары мен ислам дінінің әсеріне байланысты әйел атаулыны төмен санап, оларға байлар мен билер тарапынан тәкаппарлықпен қарау да орын алды. Бірақ жалпы халық арасындағы ежелден қалыптасқан ұғым бойынша еркекке бергісіз әйелдердің болғандығын жоққа шығармайды. Қайта ақылдылық, тапқырлық, адалдық және көріктілікпен аты аңызға айналған әйелдерді барынша дәріптей де білетін. Бұған ауыз әдебиетінде кездесетін көптеген тамаша кейіпкерлер бейнеленеді. Қыз жібек, құртқа, айман, кенжекей, қарашаш тағы басқа. Некелесу түрлері. 20 ғасырдың басында бүкіл қазақ халқына тән болған некелесудің ең негізгі түрі қалыңдықты қалың мал төлеп сатып алуға негізделген құдалық арқылы неке құру болды. Мұнымен бірге алғашқы қауымдық қоғамда үстемдік еткен топтың некенің қалдығы ретінде қазақ арасында әмеңгерлік, леверат және балдыз алу сарарат ғұрыптары бойынша неке құру әдеті өте жақсы сақталып келді. Әртүрлі жағдайларға байланысты ел арасында қыз-келіншектерді алып қашып некелесу әдетте болды. Бірақ бұл әдет 20 ғасырдың басында құдалық арқылы неке құру ғұрпымен тығыз байланыста болды. Олай дейтініміз, кей уақытта құдалық арқылы некелесу тәртібі алып қашумен аяқталса, енді бірде алып қашу арқылы некелесу міндетті түрде құдалық ғұрпымен қалың төлеу арқылы берілетін. Қазақ арасында сирек болса да 20 ғасырдың басында кездесіп тұратын некелесу түрінің бірі туған туысы жоқ, қалың төлеуге шамасы келмейтін жалғыз басты жарлы жігіттер қыз әкесіне қалың орнына күшін сатып, белгілі мөлшерде қызмет істеу немесе қыз әкесінің ер балалары болмаған жағдайда қолына күшік күйеу болып кіру арқылы неке құру болған. 19 ғасырдың бірінші жартысына дейін әртүрлі жаугершілік уақиғаларға байланысты тұтқын болып қолға түскен қыз-келіншектерді жауынгерлер өзара бөлісіп немесе сауға ретінде сұрап алып некелесу түрі де болған. Патриархалды құлдықтың жойылмай тұрған кезінде қарауындағы күнге үйлену әдеті де кездескен. Көбінесе алғашқы уақытта күнге ресми түрде үйленбей, тек көңілдес болып жүретін. Мұны қазақ күнге аяқ салу деп атаған. Аяқ салудың нәтижесінде күн балалы болса, ауқатты адамдар оны бөлек үй етіп, тоқал ретінде заңдастыратын. Ондай күннен туып, өз алдына терезесі тең ел болған ата ұрпақтары тіпті үлкен рулар да аз емес. Кісі өліміне байланысты екі елдің арасында даушарды кейбір билер қалыңсыз қыз берумен бітіретін. Құн орнына берілген қыз міндетті түрде барлық жасауымен құн қуышуға ұзатылатын. Енді жоғарыда айтылған неке құру түрлеріне жеке-жеке тоқталайық. Қалыңдықты қалың мал төлеп сатып алуға байланысты құдалық арқылы некелесудің өзі оны жан-жақты қарап, сан алуан сипаттарын еске ала отырып, оның мәнін толық талдауды қажет етеді. Құдалық деген сөздің өзі некелесудің бұл түрінің тек ата, әке не басқа туыстар еркіне байланысты. Тіпті күйеу өз тізгінін өз алған адам болған күннің өзінде оның атынан сөйлейтін кісі тарапынан жүргізілетіндігін көрсетеді. Әр әке өзінің шама шарқына қарай, мүмкіндігінше өзіне теңдес адамды таңдайды. Бай бастас, батыр білектес, би құлақтас деген халық даналығы тегін айтылмаған. Алайда құда болудың бірнеше жолы тәртібі болған. Кейде тағдырлары ұштасып достасқан екі адамның әйелдері екі қабат болса, олар босанбай тұрып, кімде ұл, кімде қыз боларын білмей-ақ ниет қосып құда болатын. Мұны белқұда дейді. Әдетте белқұдалар қалың алыспайтын. Қазақ арасында кең тараған аңыз қозы көрпеш Баян Сұлу жырындағы Қарабай мен Сарыбайдың тумаған балаларын атастырып серттесу осы белқұдалықтың анық айғағы. Онда Алланың әміріне көнселік, көздің қыры түскенін көрселік, ұл туарда қыз туар заман болса, уағда мен қалыңсыз беріселік деп уәделескен. Мұндай құдалықтың шарты екеуінің әйелі босанған уақытта бірі ұл, бірі қыз боп туса, екеуін қалыңсыз үйлендіру. Ал екеуі де бір жыныстан болса, екеуін дос етіп,
әкелерінің достығын әрі жалғастыра беру болатын. Қазақ арасында ежелден келе жатқан құдалық түрінің бірі бесікте жатқан екі нәрестені атастырып қою. Мұндай құдалықты бесік құда дейді. Балалары шыр етіп жерге түсумен қыз айттырып құда түсу негізінен ерекше бір мақсатты көздеген әкелердің ісі. Кейбіреулер келешекте сүт түсетін адаммен жақындасуды көздесе, енді біреулері әсіресе дәулетті шағын орта шаруалар бесіктегі балалары ержеткенше қысылып қымтырылмай, қалың малды біртіндеп төлеуді көксейді. Қыз әкесінің де өз есебі өзінде болады. Біреулері қыз үшін ерте алынатын қалың малдың өсімін пайдаланумен малды өз тарапынан керегіне ұстауды, тіпті ер баласын айттырған қыз үшін қалыңға беру ойласа, енді біреулер шағын дәулетін төгіп шашпай, асықпай жасау жасап, уақыты келгенше баласын дұрыстап ұзату қамын ойлайтын. Төңкеріске дейінгі қазақ жұртшылығының басым көпшілігі орта шаруа болғандықтан қазақ арасында балаларын жастай айттыру жиі кездесетін. Қалың малды қай уақытта болсын өте қысылмай өтеуге мүмкіндігі бар ауқатты адамдар, әсіресе мыңайдаған белгілі байлар төтенше жағдайға байланысты болмаса бесіктегі балаларын атастырып құда болуды құптамайтын. Өйткені ірі байлар құда мәселесінде ел арасындағы рулық талас тартыс, билік ықпал, сән салтанат, байлық тағы басқа жағдайларды ескеріп, құдалықты өздерінің ерекше мақсатына сай пайдаланатын. Әсіресе екі жақтың да көбірек ойластыратын жайы құдаларының мол байлығымен қалыптасқан шаруашылығы болу еді. Өйткені мұндай мүмкіндік жастардың тұрмыс жағдайына, өміріне айтарлықтай әсер ететіні сөзсіз. Ендеше мұның өзі әркімнің сана сезімін, оның тұрмыс жағдайы, болмысы билейді деген материалистік қағиданың қазақ арасындағы тікелей көрінісі іспеттес. Бесік құда тек қазақтың халқына ғана тән нәрсе емес. Оның Орта Азия халықтарының көбінде болатындығын Кисляков атап көрсеткен. Қай халықта болмасын бесік құда болудың мәні мен мақсаты жоғарыда қазақтар арасындағы бесік құдалықтың мазмұнымен түгелдей үйлеседі. Кисляковтың айтуынша, мұндай құдалар шамасынша бір-біріне сый құрмет көрсетіп, кейде балаларының көйлектерінің етегіне ішек салып, олардың бірінің күйеу, екіншісінің қалыңдық болғанын әйгілеген. Мұндай құдалар арасында қалың мал мөлшерде кейде шағында болған. Сайып келгенде бесіктегі нәрестелерді атастыру әдетінің түп тамыры өте көне замандарға, яғни аналық дәуірге кететін тәрізді. Ел қорғаны болған ер азаматтар, ел еркес аталған сал мен сері, ақындар, қалыңдықты өздері таңдаған. Құда түсу қалыңдық таңдаудан кейін жүргізілетін. Бұдан қазақ арасында әрдайым ер азаматқа қалыңдық таңдауда ерік беріле берді деген ұғым шықпайды. Кейде қатыгез әке өз үкімін жүргізіп дегенін істейді. Бұған атышулы Қыз жібек жырындағы Базарбай сияқты феодалдың баласы Төлегенге жасалған қаталдығы айғақ. Жігітке қалыңдық таңдауда ата-ананың жанашыр жақын туыстары көмектесетін. Қыз таңдаушылар қыздың жағымды, жағымсыз жақтарымен түгелдей танысатын. Қыз таңдау аяқталған соң күйеу жағы қыз әкесіне құда түсіп, қалың малын түгел төлеп, әдет ғұрып бойынша толып жатқан алыс берістер, жол жобалар